7 век нашей эры написан Коран. Условия. Пещера, туда уходит пророк Мухаммед. Неграмотный абсолютно пророк. Ничего не знает. И изъясняется так, как со мной сейчас академики не говорят. Он пишет: нециркулируемая капля крови крепится к матке. Начинаются алаки, этапы развития. Это проходит вот этот алак, проходит вот этот алак. И надо вот так и вот так это делать. И тогда плод, который мама выносит, будет правильный. 7 век, микроскопов нет, ничего нет, информации нет. Это Нобелевская премия 2001 года. Как вот это объяснить, скажите? Кто водил его рукой? Так что вот это, то, что написано в Коране, вот за это мы сейчас получаем Нобелевские премии в области медицины и физиологии. Расында адамды нағыз балшықтан жараттық. Содан кейін оны тамшы түрінде сенімді жерге жатырға орналастырдық. Сосын тамшыдан ұйыған қан жасадық. Сосын ұйыған қаннан шайналған кесек ет жасап, кесек еттен сүйек жасадық та, сүйектерге ет қаптадық. Содан кейін оны басқа бір жаратылыс қылып жан салдық. Жаратушылардың шебері ұлы Алла. Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Расында сендердің әрбірің аналарыңның жатырында 40 күнде қалыптасасыңдар. Сосын тағы сонша күн ұйыған қан күйінде боласыңдар. Және тағы сонша 40 күн бір кесек ет түрінде боласыңдар. Сосын Алла бір періштені жіберіп 4 нәрсені жазуға бұйырады. Оған оның амалын, ризығын, мерзімін, бақытты яки бақытсыз болуын жаз деп бұйырылады. Сосын барып оған жан үрленеді деп айтқан. В Коране прописана вся эмбриология, медицинский фактор, вся эмбриология, то есть развитие в чреве женщины, ребенка. Да. Лауреат Нобелевской премии именно по эмбриологии Кейт Мор, он был у меня дома, он оставил у меня свой труд, вот такую огромную. У него труд «Атлас», анатомия человека, и плюс, значит, развитие, понедельное развитие плода в матке женщины. И вот этот атлас снабжен кораническим текстом. Потому что он сказал, если бы я прочел Коран 20 лет назад, я получил Нобелевскую премию 20 лет назад, там расписана эмбриология вплоть до недели. Звучит, например, такой пример. Мы сотворили вас из капли смеси, которую поместили в 3 мраках. Ученые бились. Что такое из капли смеси? Ничего подобного. Сперматозоид всегда был однороден. В 50-х годах, всего лишь 60 лет назад, выяснено, что сперматозоид – это смесь секретов 6 желез, которые поместили в 3 мраках. Только с открытием ультразвука выяснилось, что матка женщины 3-слойна. Вы понимаете, это кажется мелочь, но далеко не мелочь. Алла сендерді бір адамнан жаратты, сосын одан жұбайын жаратты. Тағы сендер үшін жұп-жұбымен 8 бас мал түсірді. Ол сендерді аналарыңның ішіндегі 3 қараңғылықта бір жаратылыстан кейін бір жаратылыспен жаратты. Міне, осы Раббыларың Алла, билік оған тән. Одан басқа еш тәңір жоқ. Олай болса, қалай ғана ақиқаттан аттап, сан түрлі сенімдерге барасыңдар.